Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма, біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын. Әрине, тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо памет толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-қа соққанда бөлек музыка қойғымыз келеді. Кейде WhatsApp-тан да сол бір музыка. Былай телефонға номерге біреу соққанда бір музыка, оны өзгертуге болады. Жоғары жағында үш нүктеге басамыз, настройка дегенге кіреміз, уведомление дегенге кіреміз. Одан кейін мына мелодия бөлек таңдауға болады. Міне, өзіңіз таңдап кетесіз. Вибрацияны да таңдауға болады. Вибрация короткий қойылады, длинный немесе мүлдем өшіріп тастауға болады. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар, ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.